Биыл Маңғыстау облысында рухани жаңғыру бағдарламасы аясында «Жасыл мектебім, жасыл мекенім» атты тың жоба басталды. Енді шөлейтті өңірдегі барлық мектепте жылыжай салынатын болды. Бұл жұмыстарға меценаттар қолдау көрсетпек. Қазірдің өзінде түлеп ұшқан білім ұясын көгалдандыру ісіне 50 азамат қаржы құюға әзір. Жобаның мақсаты балалардың санасын өзгерту, оларды еңбекке баулып, өз өнімдерін сату арқылы кәсіпкерлікке үйрету, оқушыларға арналған ғылыми тәжірибелік орталық ашу, тамшылатып суару, пайдаланған суды қайта өңдеу арқылы жаңа технологияларды дамыту. Біз 10 мектепте жылыжайымыз бар, 10 мектепте уже іске асырдық. Алдағы осы 2018 жылдан бастап, тағы да бастапқы 20 мектептің жобасында жүзеге асыратын болып жоспарлап отырық. Ол енді тек бір жылғы жоба емес, ол алдағы уақытта да іске асырылатын жоба. Сондықтан арғы жылдарда осындай 20-30 мектептен жыл сайын жылыжайлар салып, осыны жобаны аяқтайтын ойымыз бар.